что-то бағанағы ерегіске қарағанда болатын сияқты, что-то напорлары страшный бар ғой. Сол үшін ол уақытын қосып береді дополнительно. Короче, я поломатырға ат үшігі біздің оя. Бір екш. Ура! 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 Гол салсаң қалай праздновать етесің? Мен ба, братаным құсап отыра қалам біздермен. Бізермен отырасыз. Братаның кім? Братаным МФК Ақтөбеде ойнайды, Демешев Бақытбек. Ассалаумалейкум, братан. Барлығымызға белгілі тиктокер Алтынхан біздің командаға жақында кірді. Настрой қалай? Гол саласың ба? Надеюсь. Болды, сәттілік. Мако, настрой қалай? Настрой боевой. Жалпы командада ең қатты дайындалып жүрген ойыншылардың бірі осы Мако. Шашынан байқауға болады. Шашын қараңыздар. Настрой қалай? Настрой просто боевой. 2 күн ұйықтамадым уже, дайындалып. Бүгін папасы келеді ойынға, гол салам деп отыр. Гол салу мақсат емес, главное жеңіске жету. Реально айтшы, мақсатым ғой. Мақсатым жоқ. Мен командный игрокпын ғой. Жүріңдер, команданың негізгі ойыншылары мына жақта. Команданың ойыншысы Али, Асқа, және де команданың негізін қалаушы екінші адам Әділет. Настрой қалай? Настрой жақсы, бұйырса бір 2 красный алам деп отырмын. Қалай? Болмай қандай? Бірден 2 красный ма? Болмайды ғой, біреу хотя бы. Жарайды, онда 1 красный бұйырса. 70-ші минуттарға таман, иә. Ставка тігетін болсаңыздар? Ставка тікпе, болмайды бізде. Жоқ, халал ставка бауыр ма? Арабиядан тіген деп отыр. Араб пент. Және де мына жақта тиктокер жігіттер Дархан Дастан. Жігіттер, настрой қалай? Настрой бешеный ғой, бұйырса айырамыз. Біз негізі өзіміз ойнағамыз ғой футбол. Енді ойлап отыр ғой слабый деп, мынаяқта блогерлер PlayStation емес бұл деген сияқты. Бұйырса көреміз, ойын көрсетеді не болса да. Жалпы осы уақытқа дейін бұл жігіттерді біз дайындықта көрсетпеген болатынбыз. Біздің фишкамыз осы 2 жігіт бұйыртса. Сәттілік жігіттер. Командамыздың ең басты игрогі келді. Нұрдәулет, командамыздың ең басты игрогі 50 миллион евроға сатып алдық. Нұрдәулет, настрой қалай? Көңге керемет әдемі. Настрой, гол саласың ба? Бұйырса бір гол. Алаңға ең бірінші болып шығатын Нұрдәулет, нападающий. Гол салсаң қалай праздновать етесің? Гол салсаң қалай праздновать етесің? 4-ші минутта гол салдың баспен, қалай праздновать етесің? Все, родной, красавчик. Алишер Қонысбаев, гол салдың. 27-ші минутта қалай праздновать етесің? Мен ба? Көрсетші. Видеоға көрсет, қазір көрсе бер. Жоқ қондай. Жоқ, көрсет, гол салдың. Болса бейма? Әдемі, бізбен бірге болыңыздар, алдағы уақытта қазір раздевалкада, стадиондағы. Байтна! Әділет, Убучук, родной, гол салдың, қалай праздновать етесің? Гол ма? Дейм да? Осы бүйтем. 2004-терді. 2004-терді ұмытпайшы. Достар, бізбен бірге болыңыздар, қазір алаңға барып, стадионға барып, атмосфераны көрсетіп болыңыз. Картоп ТВ, алға. Париж, Францияға аттан ойнайын деп отыр. Такой жмайки стоит 10 лет назад. Правда, тот квадрат был довольно... Айбеке, мотивация. Короче, я поломатырға ат үшігі біздің оя. Бір екш. Ура! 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 Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear. Бұл Поляна елордамыз Астананың командасы алынмаған, сөздің ашығы. 15 миллион, 20 миллион берем десе алынмаған, бермей қойған. Сондай принцип бар. И Ақтөбенің тоже клуб алынмаған. Біз алып жатырмыз. Как
100% картоп жеңіске жетеді деп ойлап отырмын енді. Мен өздерін білмеймін, себебі біз көп жерлерде болдық, Америкада болдық, бізде Украинада болуымыз керек еді, бірақ Украинада соғыс болған екен барамай қалдық. Оның Россияда да соған барамыз деген, Москвада біз Москвада Динамомен ойнаймыз дегенбіз, онымен тағы Зенитмен ойнаймыз, онда болмай қалды. Біз тек африканцармен ойнап келдік. Одан кейін барып итальянстарды жеңдік. Бавариямен ойнаймыз. Бавариялар ойнамаймыз деп жатыр. Білмеймін не үшін қорқып жатқанын, бірақ олар біз всегда машина деп айтамыз ғой, бірақ шынында машина болмай қалыпты. Біз енді одан кейін барып неде Португалияда ойнадық. Рональдоның өзі келіп ырза болды бізге. Әрқайсымызға бір олимпиададан подарок етті Қазақстанский. Сол Рональдоның подарок еткен олимпиадасымен отырмыз ғой. Мен білем, что картоп жаратын, ит жеңетінін білем. А за это платят? К сожалению, нет. Нет. Мен өзімнің достарым үшін болеть етуге келдім. Ол картоп командасы яғни? Иә, картоп командасы ұтқанын қалаймын. Удачи, ребята. Так, бүгін жалпы ойында кім жеңіске жетеді? Ең бастысы оразаға болсын. Бұйырса өзіміз жеңеміз деп тұр енді, Құдай қаласа. Бірақ бірінші ойын менде. Көреміз. Бірінші ойын. Жалпы екі команданың дайындығын көріп отырсың, кім гол салат деген ойдасың? Өзім бірінші гол салам өттім. Бізбен бірге Баха ойнап айтам. Баха Пупер. Баха, бүгін жалпы жеңіске кім жетеді? Ассалаумағалейкум, оразаларыңыз қабыл болсын. Енді біз жетеміз деп үміттеніп отырық. Дайындалып отырық, настрой мықты. Настройың скромный екен, керемет. Қандай счетпен жеңеміз деп ойлайсыңдар? Бір где-то бір 3-1 ма, или 4-2, либо 3-1. На кого бы ты поставил, если бы у тебя были деньги на картоп? Допустим, у тебя 10 миллионов, ты поставил на картоп или на SD Family? Вот объективное мнение, не то, что вот, мы победим, а вот конкретно. Ну, своих не продаем. На своих поставил бы. Тем более я тут играю. На себя точно поставлю. Даже если проиграл, да? Если даже проиграл бы. Я и так уже достаточно проиграл. Okay, how many goals do you think our team, Cartop team, is going to score today? In my opinion, I think 5 is okay. 5? Өте скромный біздің бауырымыз. 5-ақ гол саламыз дейді. Картоп командасының жанкүйерлері барлығы осы бетте отыр екен, өйткені біз стадионның ана басында жүрген кезде картоп деп навасынан айғайлап жүр. Әні. Картоп! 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 Рауан, брат, как ты думаешь, бүгін ерегіс бола ма? Ерегіс уже болып қойды ғой. Глобальный ерегіс. Глобальный ерегіс енді оны білмеймін, что-то жаңағы бағанағы ерегіске что-то бағанағы ерегіске қарағанда болатын сияқты, что-то напорлары страшный бар ғой. Энергетикалары мықты. Ана үш қара жігіт айрады екен енді, базар жоқ, үш қана. Мына келатыр, ырза болдым да қараға. Осылар голды ашат дейді ғой, осы ойдағыда. Осылар ана бүкіл қазақтардың ішінде үш қара жігіт бір-бірімен төбелес қалса бизнес қой, Үшеуі ғана төбелес атса ма? Үшеуі бір-бірімен төбелес қалса, қалғандар бөз, давай деп тұра беретін сияқтымыз ғой жанында. Желбіретіп көк туды, бойызыңды көріп, кім қандай жүз, кімде қандай рух, біздің менталитет қой бұл, Пусаң интеллигентна бұл, true, сөйле, true. Терминалы, вокзалы, дома показай как по залу, номинал не нужен толком, чтоб пробиться их толпите, все мы громкие, из модного только мозги, истоптаны барные доски, в любом городе есть доступ на все что угодно, роскошь, что по ГОСТам и спорт, осознанно, организованно, отработан, вату катает в отделе, шпоты, тянемся на свет. Ойын қалай болып отыр жалпы, Дәурен? Ойын ауыр, себебі натуральный поледе бірінші рет ойнап отыр, сол себебі аяқтарын бәрі бітіп қалды. Қазір енді бірінші таймнан кейін кішкене массаж жасатып, екінші тайм жеңілірек болады шығар кішкене. Жалпы енді осындай ойында жүріп білесің ғой, кім қалай болып болады деп ойлайсың, счет примерно? Счет примерно 2-0 или 3-1 біз ұтамыз деп ойлаймын. Сен уже ойнадың да? Ойнадым, иә, ойнадым. Қай позицияда? Орталық, дәл ортасында жүрдім екен, поляның ортасында. Енді ойынның қарқынын көрдің, адамдардың дайындығын көрдің.
қалай болады, кім ұтады? Кім ұтады дегенде ол бір Аллаға уәлім, біріншіден ана ұтады, мына ұтады деп өйтіп айтпай ақ қояйын. Кімнің дайындығы жақсы дейін онда? Екі жақтың да дайындығы жаман емес, бірақтан біз енді профессионалды футболист болмағаннан кейін кейбір қателіктеріміз жоқ емес бар. Бірақтан халыққа ұнап жатқан сияқты, шоу матч жақсы өтіп жатқан сияқты, себебі кейбір Қазақстанның премьер лигасындағы командалар арасында осындай жанкүйер келмейді, ал біздің осы Алматыдағы атмосфера одан да мықты болып тұрғаны мені қатты қуантады. Осылай бәлкім қазақ футболы көтеріліп кетер. Уже қаншаншы рет ерегіс болып кетуі мүмкін, ойын қатты тартып. Так, красный алып кеткен сияқты. Өте тартысты ойын, Ты слева играешь, мяч принял, вот сюда дай передачу, на фланг, хорошо? Все, понял. На фланг, на бровку передачу. То же самое правозащитник. Алишка, ты чуть выше поиграй, братан, хорошо? У них просто вариантов нету, братан. Да, нет, чуть выше. Құрметті достар, СДФ айтқан болатын, ауыз ашарға біздер жейміз деп. Яғни картоп жейміз. Яғни картоп. Біз бірақ негізі құмамен ашқан жақсы. Құмамен ашқан жақсы. Главное жаңа не жеп қоймасаң да салбар. Метеу жеп қоймаңдар. Метеуін жемеңдер. Асуға ойнаған Микоға бір шапалақ.